Сәлем, достар, сендер. Мен ана, мысалы, бұл бәлені қалай істейді, Майнкрафт бұрын қалай скачать етеді деген сұрақтар қоя беріңіздер. Қалаған сұрақты қоя беріңіздер. Ал білсем, мен сіздерге бүйтіп, мысалы, қазір Майнкрафт, қазір, міне, бүйтіп шығамын. Міне, міне, мына бүйтіп шығамын білсем. Ал осылай білсем, осылай жазамын. Ал білмесем, сіздерге жазамын, білмеймін деп, білмеймін оны деп жазамын. Ал сол білмейтіндеріңізді ғана жазыңыздар, менімен ойнай бермей. Тек білмейтіндеріңізді жаза беріңіздер, достар.